Республика күні қарсаңында Анатолий Казиев пен Дарья Казиева некесін қиды. Жаңа отбасылық өмірге қол ұстасып қадам басқан жас отбасы айтулы датаны арнайы таңдағандарын айтады. Оларды азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының Батыс Қазақстан облыстық филиалы директоры Надир Құрымбаев құттықтап, неке туралы заңдық құжаттарын салтанатты түрде тапсырды. Жас шаңырақ иелері Анатолий Казиев пен Дарья Казиеваның ағайын тумалары мен дос жарандары айтулы күнімен құттықтап бақыт тіледі. Жас жұбайлар да өте бақытты. Мы хотим поздравить. Өте қуаныштымын. Республика күні қарсаңында некемізді қидық. Еліміз үшін айшықты мереке, біз үшін де қуанышты күн. Еліміздің дамуы жолында бар күш-жігерімізді саламыз. Республика күні құтты болсын. Бұған дейін ахат қызметі толығымен азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына берілгені белгілі еді. Осы төрт ай ішінде 1001 жұптың некесі қиылған, ал өтініш беру ЕГОВ портал арқылы жүзеге асырылады. Бүгінгі неке республика күніне қарай орай қиылғаннан байланысты осы күн, атаулы күн есте қалар деген ойдамыз. Мерекеге дейін тағы 10 жаңа жұп отбасын құрады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.